Қазмедиа орталығы мен Қазақстан Республикасы ақпарат және коммуникациялар министрлігінің қолдауымен Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесі жарияланғаны белгілі. Сапалы тележобаларды анықтап, отандық телевизияны одан әрі дамыту және талантты кәсіби мамандарды қолдау мақсатында ұйымдастырылған бұл ең алғашқы бәйге 12 аталым бойынша өтеді. Телевидениенің дамуына үлес қосқан үшін номинациясында Хабар агенттігінің Алматы облысындағы меншікті тілшісі Тілеуғабыл Мыңжасар ағамыз бақ сынамақ. Жер жәннаты Жетісу жеріндегі әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалға назар аударыңыздар. Балалар құқығы туралы Алматыда өткен халықаралық басқосуда Қазақстандағы жетім балалардың жыл өткен сайын көбейіп бара жатқандығына қатты алаңдаушылық білдірілді. Хабар арнасының тұрақты көрермендері бұл тілшінің кім екенін біз айтпасақ та бірден біледі. Олай дейтініміз қазақ журналистикасының метрі Тілеуғабыл Мыңжасарды танымайтын адам кемдеген. Ағамыз телевизия саласында 25 жылдан бері үздіксіз еңбек етіп келеді. Ол кісі осы уақыт ішінде мыңдаған шақырым жол жүріп, 10 мыңға тарта репортаж әзірледі. Өзекті де өткір тақырыптарды көтеріп, көптеген күрделенген мәселенің оң шешілуіне ұйытқы бола білді. 65 жасқа келіп, қолына микрофон ұстап жүрген тілші бар дегенді өз басым естігенім жоқ. Және 25 жыл осындай қызметте табан аудармастан тілші болып еңбек етіпті деген адамды естігенім жоқ. Жалпы бұл қызметті мен өзім өте бағалаймын, құрметтеймін және жақсы көремін. Хабар агенттігінің Алматы облысындағы меншікті тілшісі Тілеуғабыл Мыңжасардың журналистикадағы жалпы еңбек өтілі 45 жыл. Әрине, бұл аз уақыт емес. Шәкіртсіз ұстаз тұл демекші, тілекеңді ұстаз тұтатын шәкірттері өте көп ақ. Мысалы, ол кісіні қазір бір елшілікке жіберсе, басқа бір мемлекетке, сол мемлекетпен Қазақстан ең жақсы қарым-қатынаста болу керек деп ойлаймын. Өйткені соншалықты тіл табыса алады адамдармен. Расында Қазақ телевизиясының дамуында, оның ішінде тәуелсіз Қазақ елінің телевизиясының дамуында, тележурналистикасының дамуында өзіндік орны бар, жетекші рөл атқаратын хабар агенттігінің іргесін қалаушылардың бірі Тілеуғабыл ағамыз. Өзінің еңбекқорлығының арқасында елдің ерекше ілтипаты мен сый құрметіне бөленген хабардың ардагер журналисі күні кеше ғана 65-ке толды. Пайғамбар жасынан асқан ағамыздың тілі шалымды, қаламы әлі де қарымды. Бүкіл Алматы облысының тұрғындары ол кісіні хабараға деп айтатыны да сондықтан шығар. Өйткені халқымыздың тілекеңе деген ыстық ықыласы бөлек. 2011 жылы Тілеуғабыл Мыңжасардың жаһанды жаулаған жанр атты кітабы жарық көрді. Үлкен қызмет пен атақ даңққа өмірі қызықпаған журналистің ел алдындағы абырой беделі өте зор. Соның арқасында үкіметтік наградалар мен түрлі сыйлықтарға ие болып, Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Тұмар статуэткасының бірі ұстазымызға бұйырар деген үміттеміз. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, Хабар 24.